өзім шынымен де өз ауылымның тумасымын, өз ауылымда тұрамын. Қапалды округ әкімі аппаратының бас маманы болып қызмет атқарып отырмын қазіргі уақытта. Осыған дейін 5 жылға жуық жетекші маман болып қызмет атқардым. Осы 2 ай болды, бас маманның орнына тағайындалып, қазір халықпен тығыз байланыста жұмыс атқарып отырмыз. Енді мен өз ұлтым орыс болғандықтан, мен негізі кішкентай кезімнен қазақ тілін үйренген болатынмын. Шынымен де кейбір кезде бір ой келеді маған, мен қазақ тілін қай күннен бері білем. Мен өз-өзіме сол сұраққа жауап бере алмаймын. Себебі кішкентай кезімнен мен көшеде өскен болатынмын. Көшеде балалармен араласып, бірге ойнап. Қазіргі уақытта мен елдерге қараймын да, міне бүгін мен өзі Алматы қаласынан бір-екі көшесінде өтіп баратып, елдер бәрі орысша сөйлейді. Қазақ азаматтарымыз орысша сөйлейді. Былтыр желтоқсан айында Нұр-Сұлтан қаласына барған кезде, бір дүкендерге кірген кезде, елдер бәрі орысша сөйлейді. Мен қазақша бір сұрақ қойсам, маған орысша қайтарады. Мен өзім ұяламын. Бұрын ауылда жүрсең, қазіргі уақытта сіздің түріңіз орыс болып, сізге орысша сұрақ қояды. Мына жақта мен өз орыс болып, қазақша сұрақ қойған кезде, маған орысша қайтарған кезде өзім бір түр болып қаламын. Негізі былтыр Нұр-Сұлтан қаласында өткен Ұлы даланың ұлтаралық тілі форумына қатысқан кезде, ол кезде бір ой пайда болған. Осының бәрін көрген кезде, негізі біздің азаматтар, әсіресе жастарымыз бәрі интернет парақшаларында отырады. Facebook болсын, Instagram болсын, YouTube'да отырады, видео көреді. Елдер соған қызығады. Негізі соның арқасында біз жастарды қазақ тілін үйренуге шақырмаймыз. Сол кезде өз парақшамда, Facebook'та Қазақстан классикінің поэзиясын оқып, өлеңдерін оқып, елдерге бір үлгі болатындай бір бастаманы бастадым. Қаншама комментарий келді, қаншама сообщениялар келді. Сол кезде жазылып тұрған. Аға, осы сіз қазақ тілін қалай үйрендіңіз? Бөліспейсіз ба? Мені де үйретпейсіз ба? Сол бәрі орысша келіп отыр. Мен жалпы қазақша тығыз байланыста аударып отырмын. Сол кезде мен айттым, осылай солай болды, кішкентай кезімнен. Аға, маған көмектеспейсіз ба? Иә, әрине көмектесейін. Сол кезде тікелей эфирларға шығып, бір-бірімізге бейнероликтарды жіберіп, содан қазіргі уақытта жұмыс жасап отырмыз. Мен өзім жұмысқа кірген кезде, енді азаматтарымыз келеді, бәрі таңғалады. Сіз қай аспаннан түстіңіз, осы жерде қалай маман болып отырсыз? Талдықорған қаласынан ғой деймін, екі азамат кетеді. Ол бұрын Қапал ауылында тұрған, мен кішкене таниды, бірақ ол кезде мен кішкентай баламын, шашым бар, бәрі бар, әйтеуір сол кезде. Маған қарайды да, әріптесіміз екеуміз кабинетте отырмыз. Маған қарайды да, здравствуйте дейді. Здравствуйте деді. Я вот насчет земли хотел узнать деді да. Жақсы. Дедім да, қазақша айтып қалдым сол сөзді, жақсы деп. Өй балам, сен қазақ екенсің ғой. Мен сен түріне қарасам, сен орыс сияқтысың, өзің қазақ екенсің ғой. Иә аға. Руың кім балам дейді. Найманмын дейді. Найман ішінде кімсің дейді. Көлдеймін аға. Бірақ өлем маған жараспайды. Мен мүлдем басқа адаммын. Ол кісілер күлді да, бүкіл сол кісілердің сұрақтарын тыңдап, жауабын қайтарып, сол кезде үлкен кісі тұрады, үндемей отырған ол кісі аяғынан. Сол тұрды да, иығынан қарады. Балам дейді. Сен саған ақ жол тілеймін мен. Сен қазақ тіліне деген құрметің масқара дейді. Біздің қазіргі жүрген жастарымыз саған қарап сенен үлгі алсын. Сол сөзім негізі әлде жүрегімде бар. Мен әрбір жиналысқа барған кезде, әрбір кездесу өткізген кезде сол сөзім еске түседі. Екінші ағасы тұрады да, иә, дұрыс дейді балам. Мен саған бір сөзді айтайын дейді. Бауыржан Момышұлының қанатты сөзі бар дейді. От бол, от болмасаң жоқ бол. Сол себептен қазіргі уақытта жастарымыз бәріміз лапылдап жануымыз керекпіз. Ат салысып жұмыс жасауымыз керек. Тіл деген ең керемет байлық. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді біл. Мен үшін ана тілім ол қазақ тілі. Мен мектепте орыс мектебінде оқыдым, орыс колледжде оқыдым, орыс жоғары оқу орнында оқыдым. Бірақ қазақ тілін мен ол жерде үйренген жоқпын, сөйлеген де жоқпын. Мектепте маған, сен балам қазақ тілін білесің ғой? Иә, дейді, 5 қоя салатын. Сонда өз ниетім, кішкентай кезімнен өстім. Қазіргі уақытта мен өз тарапынан бір ұсынысым бар. Қаншама жиналысқа барасың, облыстық басқармаларға кіресің, Нұр-Сұлтан қаласына бардық, Алматыға кірдік. Өз әріптестері, мемлекеттік қызметшілер орысша сөйлейді екен. Қазақша сөйлеймін деп айта алмаймын. Бірақ ұялғаннан сөйлемей ма, негізі кішкене білмегендіктен сөйлемей ма. Мен сол азаматтардың бәрін осы ауылдық жерге бір жіберсе, 1-2 айға. Ауылдың ақсақалдары, апаларымыз, жастарымыз 2 айдың ішінде емес, 1-2 жеті ішінде әбден дайындап береді. Сол кезде негізі шынымен де біздің елбасымыз айтатын, жұмыстың бәрі ауылдық жерде. Біздің Қазақстан негізі ауылдан жиналған, азаматтарымыз бәрі ауылда. Жұмыстың бәрі ауылда болады.
Одан кейін сол мәліметтің бәрін ауданға береді, одан кейін облысқа береді, ары қарай береді. Сол себептен барлық мемлекеттік қызметшілерді ауылға шақырамын жұмыс жасауға. Және де өзімнің осында отырған әріптестерімді бәрін қазақ тілін үйренуге ықпал етіп, көмекке шақырамын. Одан биылғы жылымыз мына пандемия кезіне орай кішкене нашар жыл болып жатыр деп ойлаймын, денсаулыққа байланысты. Бірақ та соның өзінде қаншама керемет бізде күндер бар. Биылғы жылымыз негізі осы Жұбан Молдағалиевтің 100 жылдығы. Жұбан Молдағалиевтің өлеңі, әсіресе мен қазақпын деген өлеңі маған жүрегіме өте жақын. Жүрегімде лапылдап атқан отты одан сайын күшейді. Айтады ғой, сен отқа май шашып жатсың деп. Бұл май емес, бұл үстіне тағы да 100 есе көбейетін от тастап жатыр. Сол себептен сол өлеңді өз сөзімді қорытындылап оқып берсем. Мен қазақпын, мың өліп мың тірілген. Жүрегімде таныстым мың тіліммен. Жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген. Мен жігітпін, айқасқа, сынға асықпын. Жүрегі бар кеудемде шын ғашықтың. Жанартаудай жойқынмын жұлқығанда. Шарықтасам, қыры боп шынға шықтым. Мен қазақпын, белдімін, байтақ елмін. Қайта тудым, өмірге қайта келдім. Мен мыңда бір тірілдім, мәңгі өлмеске. Айта бердім. Үлкен рахмет.